армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары араларыңызда жетпіс пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар сейітханның отары күздеуге түскенде толған айдай болып бір толысты дейсіз бірде тіпті әкесінің өзінің назары түсіп кетіп сырғыш біздің айдайдың әттең тілі болғанда ғой нағыз ұзатылатын кезі келді деп те қалды қызының толысып бара жатқанын айсырға да байқап жүреді жалғыз перзентін маңдайынан жел өсірместей өсіріп отырғанда кім жаманды қойласын, қызым оң жақта отырып қарабет болып қалдау деген ой қайдан келсін басына әкесі құсап ұзатылатын кезі келді деп ішінен күйіп жүрді анасы айдидар баяғы көлденең көкаттыдан кейін үйде жалғыз қалмауға тырысатын еркек көрсе қашып қора жақта олар қораға барса үйге тығылатын анасы оның бұл мінезіне онша мән бермей жүрді еркекке көрінбегені де жөн бәсекелестердің көзі жаман пиғылдары бұзылып жүрсе тағы толысып қалғанын байқап деп қорқатын анасының қорқынышы айдай келіп қыстауда отырғанда сол сұмдықтың басы көрінді айдидар әкесі жоқта суға түсіп алмақшы болып есіктің ілгегін салып әуреленіп жатқан апасы суын жылытып шылыштанып әзірлеп берді де түпкір тамға кіріп бірден кемен айналысып жатты бір кезде мылқаудың өкірген даусы шықты айсырға зәресі ұшып қолындағын қоя салып қызына жетіп барды айдидар шыпылшында жалаңаш отыр қарын түсін, қапсыра құшақтап алыпты бірдеңке шығып алды ма деп келген анасы жалаңаш қызына тұр не болды деп қасын көтеріп қолымен ишарат жасады шешесінің сөзін ұққан ол орнынан тұрып еді о тоба қарны екі қабат әйелдікіндей шермейіп тұр мына көріністен шошынған шешесінің ойбай деген үрейлі даусын мылқаудың өзі естігендей болып селк ете анасының бұзылып кеткен түрінен бір жамандықты сезді айсырға қызын шылап шылап жұлып алып сол жалаңаш қалпында дедектетіп күйі түпкі бөлмедегі көрпешеге лақтырып жіберді қыз жалп ете түсті анасы жетіп келіп үрейленіп тұрған қызы жатқызып аяғын созып жиып қарнын сипап сығымдап көрді іштегі шымдық. шоршып түскендей белгі бергені бағана айдидар да ішінің осылай шоршығаннан шошып кетіп бақырса керек ойбай сорлы қызым қай кезде құрып қалып еді сорлау әркімнен бір қорып әкеңнің жүрісі анау деп зарлап қоя берді анасының жылап әлденелерді айтып жатқан аузының қимылынан шошыған қыз тізесін құшақтап әлі де жалаңаш отыр бір кезде шешесіне қосылып жылай бастады айсырға есін жиып келесі мезетте қызынан жөн сұрай бастады кім саған тиісті құшақтады ма үш шештіме шештіме деген ешара жасады айдидар жайлауда отырғанда апасы жоқта, көкесі жоқта бір еркек келгенін ұммен түсіндірді сол бәленің өзін тарпа бас салғанын үш кеймін шешкенін қолмен көрсетті шеше байғыс, өздері жоқта көлденен көк аттының қызын зорлап кеткенін іштей ұқты түсінді де мұңлығын бауырына басып алып аңырап келіп жылады бейшара бала түсінбесе де анасына өмірде көрген бар қорлығын жуаннан көрген зорлығын бар зарын тартқан азабын ишарамен айтып шықты соның бәрінен мына сұмдықтың өтіп кеткенсіздендіріп басын шайқап шайқап жылады ендігі бір кезекте қос осы халін басты себепшісі белгі беріп анасының құрсағында жатып бүлк ете түсті айдидар шошына ішіне қарады шарананың бұлқынғаның, қызын құшақтап отырған анасы да сезді өзің қылмыңдап жүріп таптың деп ұрсайын десе сорлы бала үйден аттап шығып еркек атаулыға көз салған емес енді қалай жазаласын онсыз да жазаланып отырған жоқ па баланы түсіртіп тастауға қам жасайын десе жан бітіп қалған шарана өзінен хабар беріп жатыр бір кезде есіне күйеуі түскен айсырға отырған орнынан атып тұрып ойбай баяу, әкеңе не дейміз деп аңырап қызы әкесі туралы айтып отырғанын сезіп қабырғаға жармасып қорқып жылады айсырға қызын киіндіріп басын бөлек жуды Тобыққа түсетін қалың құнды шашты анасы жуып тарап бермесе игеру мүмкін емес еді шаштарын он күн тарап бес күн өретін арудың нағыз сөзі сол ұзын шашты тарап отырған анасының жаны егіліп қызының жүрегі езілді іштегі шарана да анасының көңіл күйі бұзылып жүрегі қысылып ағыл тегіл жылап отырғанын сезіп жатқандай анда санда бүлк бүлк етіп қояды айсырға сол түні таңды кірпік қақпай атырды айдалада жалғыз қыстақтың төбесінен тұрған ай терезеден қиылып қарайды көзінің жасы көл болып дыбысын шығармай жылап жатқана елге, көктен алтын жүзіп жүргендей болдырап көрінді құлағына түнімен қой күзетіп қораның маңайын шарлап жүрген құлақ пен құлақтың үрген дауысы келді күні бойы қойшының мазасыз тірлігінен шаршап құлаған қосағы қорылдайды жалғыз перзенті құрсағына түскен сұмдықтан қорқып дөңбекшиді осының бәрін көзі бақырайтып жатқан ана жүрегі сезеді ілеге түсіп өлсем бе екен қораға кіріп асылып қалсам ба екен өмірі сорлап келе жатқан сорлыға қайтып айтам қызының оңшақта жақта қарабет болды деп естіген жұртқа әңгіме табылады. О. табылатын болды әсіресе сейітханның інісінің әйелі қанбибі келін болып түсе жыл аралатып алты ұл үш қыз тауып шіреп отыр өзінің салақтығымен жұмысы жоқ біздің абысын айдай етіп бір қыз тапты да қайнағанмен, елден безіп мал боп кетті дейтін көрінеді айсырғаның ісмерлігі отбасының тазалығы жайлы біреу мақтап сөз ете қалса үйін жылан жалағандай тазартып кілеммен көрпеге орап қойғанын қайтем сол көрпеге бала семесе, сол кілемге жұрт көрмесе сыпырына беріп қайнағаны құйрық жалғыз қалдырды деп аузы көпір сөйлейтін еді ғой енді сол бейбінің айызы қанып айтатын әңгіме табылды деп ойлады мына сұмдықты естісе сейітхан мені атқа сиреп өлтірер қызыма қосып тіркеп дегенді ойлағанда төбе шашы тік тұрды ол өлтіргенше өзім ақ ойыққа түсіп жоғалайын деп ала таңнан ілені жағалап көрді қолына алып алған сүйемінен көк мұзды ойып тақ көрді соған түсіп кетейін деп ойлап жан жағына қарап тұрды ілені жағалай қонған малшы қыстауының арасы бір бірінен алыс болатын бұлардың қыстауы қосағаш деп аталады қарқыраған қарға мен түннің шалқылаған мәлінді дыбысынан басқа үн естілмеді өзеннің жағасындағы жыңғыл мен тораңғының жапырақсыз сыйдырып тұр жазға екі мемлекеттің арасын бөледі толқып жаққан өзеннің беті таң шапағатымен мұздан көкшіл тартып көрінді маңай түгел тыныштық айсырға жақындап барып өзі түсуге әзірлеп қойған ойыққа қарады қорқынышты көрінеді артынан бұрылып үйінің тұсына көз салды бағана жағып кеткен ошағының түтіні созылып көкке сұйылып ұшады сол түтінді өзім өшірем бе менің жоғалып кеткенімді естігенде айдидардың күніне болады тіл жоқ құлақ жоқ сорлап қалғаны анау Сейітқан ғой еркек бір отын жағар табылар қызымның жайы болар құдай сорлатқан баланы бір оңбаған қоса сорлатты енді мен қосылып тағы сорлатам ба деп өз ойынан өзі шошып ойыққа шегініп кетті өмір шіркін тәтті ғой айсырға жанын қия алмай мүгедек жалғызын қия алмай сүміреіп үйіне қайтты қора маңында жүрген жар алдынан шықты таң ала көлеңкелеуде өзен жақтан келе жатқан әйелін көріп түксініп қалды әй сен неғып жүрсің айдалада менің ойыққа түсіп өлгім келіп еді сендерді қимадым деп шылап жіберді өлгені несі ненің азабы жаныңа батып барады өмірден безінетіндей деп күйеуі жақындап келіп бетін еңілді таңның арайы сырғанның жүзінде мұңды көрсете алмады әлде сонша жылдан бері жалғыз үй көшіп қонып жалықсын ба деді сондай бір жұмсақ үнмен қосағы осыншалық жанына жақын үнінен бүкіл жанды дүниесі еріп жүре берді сол екен сейтқан, біз сорладық қой сорладық деп күйеуін құшақтап алып сырға дауыспен жылап жіберді еркек әйелінің мына қылығына дал болды сорлағаны несі айтшы жұмбақтамай мені өлтір атқа сүйре бірақ айдайға тиіспеші оның жазығы жоқ деген сырға отыра қалып ерінің аяғын құшақтап еңіреді сырға өлтірсең де айтшы жайлауда сен өріске өзім ауылға асыққа кеткенде үйге бір аттылы дәу келіпті айдайға тесіп кетіпті қарабет болдық немене деп даусы шығып кеткен сейітхан әрі қарай сөйлей алмай тілін тістеп ы деп ауырсынып бұрылып атына қарай жүрді бара сала жайдақ жиренге қарғып мініп оқтай ағып түн қойнына сіңіп жоғалды осының бәрін қараңғы үйдің терезесінен көріп тұрған айдидардың көз жасы жүзін жуып кетті сейітхан жарық түсе үйіне оралды ішеуі әдеттегідей таңмен ілесе тірліктерін жалғастыра берді түндегі тіршілік сол түнмен кетсе қой деген сырғаның ойы болмады сәресі кезінде қосағы күңірене тіл қатты сырға мұның бәрі менің жасымда жасаған қиянаттарыма жаратқаның көрсетіп жатқаны жамандық тау айналып келеді не от айналып келеді деп отырған апам сол от айналып келгені осы деп бір тоқтады айдай әкесі өзі туралы бірдеңке айтып отыр деп ұяттан өртеніп дастарханның шетін ширата түсті сырға күйеуінің осынша шабырлы мінезіне қайран қалып үнсіз тыңдады сен бала таппадың емес қатарынан үш ұл таптың біреуі көк көкжөтелден екінші қызылшадан кішісін көз алдымда тай сүйреп өлтірді солардан зар илеп жүргенде көргеніміз мынау мылқау қыз болды қанатыға қақтырмай жүргенде көлденен көк атты арамдап кетті оны кімге дәлелдейміз еркек бала болса біреуді зорлап алып берсек те үй етер қыз кімге апарып қосақтаймыз күнге күлер басына келсін сен ойыққа түсіп мен асылып өлгенде Айтайға тіл шығады ма шаңырақ ортасына түседі маңдайымызға жазылғаны осы шығар не көрмеген басымыз төзейік деді сырға күйеуінің мына сөздеріне сенер сенбестен білмей ауза ашылып көзі бақырайып қалды сырға осының бәріне мен кінәлімін жасымда талай жазықсыздың обалына қалып ұрлық қырлықты көп жасадым он үшке толғанымда бірге ойнап жүрген баланы атып алғаным бар еді ол біреудің жалғызы еді соның анасы көгерме көктеме қорлығын тірідей көр деп қарғап еді қайтсін енді мені атып өлтіре алмады күйеуі соғыста өлген содан қалған жалғыз қарасы еді әкем сол жағдайдан кейін басқа жаққа көшіріп әкеткенімен сол кемпір өле өлгенше мені қарғап өтті ме деймін сол үшін ертеме кешпе, жазаланып жүрген жазаланып жүргендеймін егер өмірімде жамандық болып жатса оған ешкімді кінәламаймын деп егіліп жылап жіберді көкесінің жылағанын көріп шошынған айдидар атып тұрып далаға қашты екпінмен жүгіргеннен жүгіріп қораның сыртындағы маяның арасына қойып кетті іленің бойынан жиналған шөпте әлі көктемнің иісі аңқиды сол иске елтіп отырып ұзақ жылады көзі болдырап, шығыстан құлан ектеніп келе жатқан күнге қарады оның осында келгенін көріп қалған Ақ құлақ маяны айнала үріп шауып жүр есік алдында әкесі шықты жан жағына мойнын соза біраз қарап тұрды да тірлігіне беттеді анасы да шыққан еді аяғы аяғына тимей үйді айнала қызын іздеп жүрді әкесі мен шешесінің мұның атын аттап шақырмайтыны белгілі Елі зайыпты екеуі сабылып іздеді көздері жеткен жерге мойын тамырлары үзіліп үңіліп кеп қарайды айсырға үйге қайта кіріп бағана өздері басынан тұра тұра қашқан дастарханды жинастыруға кірісті әр дісті бұрыстап берекесі кетіп жылады енді не істеймін өзіне қол салып жүрсе қайтем деп күбірлеп қояды Сейтқан, көз алдында болып жатқан кесір кесапаттың бәріне өзін кінәлап ақтарылып алған соң белдеудегі атын шешті бірін бірі пана тұтып жүрген үшеуінің жүрегі дала дала болып іш жаққа кетті әркім өзін кінәлап өзінше азапты ашу көтеріп сенделіп кетті бірі түнгі даланы кезіп сабырға тоқтады екіншісі жарқабаттың үйінің түтінін көріп тірлікке қимастыға оянды айдидар болса өле салу дегенді түсінбейді көзін ашқалы көргені әке шешесі бірлі жарым келіп кеткен адамдар қоршаған жан жануар іштей мұңдасуды біледі бар білгені дәл қазір әке шешесіне көрінбеу шөп арасында бүрісіп ұзақ отырғанын, ішіндегі шараны әрі бері тыпырлағандай болды Өзінде де ата анасынан да осындай халге түсірген пәлені іштей ұнатпайды ақ өзі жалғыз өскен соң ба өте балажан кешеге дейін қоршаққа киім тігіп ойнайтын қолдан апасы тіккен қуыршақтарын қолынан түсірмей өсті шөп ішіндегі мұны көріп аққұлақ жүгіріп келді де үріп үріп жіберді ақ құлақтың үргенін естіп апасы үйден шығып мая жаққа беттеді жақындай түсіп созстиып тұрған қызын көрді жанына келіп басынан сипап маңдайынан сүйді үйге қарай жетеледі сенің жазығың не бейшара балапаным деп күбірлеп қолынан үйге қарай жетеледі айдидарды арғы беттегі сіңілісінің қолына бере тұруға бел байлады қыстың көзі қырауға сіңлісінің үйіне аттандырып жіберді бір күні бір айдай сезіліп сылбыр өтіп жатты қой төл төге бастаған ерте көктем айдидар босанып шекесі торсықтай ұл тапты деген хабар жетті Сейтқан бейшара, еркек бала болғанына іштей қуанып қалды қазан көтеріп шілдехана жасауға көршілердің күңкілдегенінен сескеніп қуанышын ішін ішіне бүгіп жүрді басқа түссе баспақшыл хал айсырға сіңілісіне барып баланы қырқынан шығарып қолға ұстатуға жарап қалғанша бағып бер сұрағанға сіңілімнің баласын бағып алдым дермін деп пысықтап қайтқан сейітхан ішкі сырын зұртқа білдірмей жолына қарап жүрген зайыбына немересіне деген ақ жарма сезімін ақтарылып жеткізе алмай қор болды бәрі дұрыс екен деп қоя салған еді кешкі тамақ үстінде оңаша қалғанда сейітқан өзі сөз бастады кішкентай қалай екен деді сол ақ екен айсырға көрген білгенін ақтарып салды бір кезде тасып сөйлеп кеткеніне өзі іште ұялып қалды қосағының бұл мінезін байқаған ері қайтеміз тағдырдың жазуы шығар айдайдан кейін жиырма жылдан кейін көрген қызығымыз ғой атын қоялық деді сабырмен сіз қойыңыз документін жаздырып алармыз жалғыз үй отырып жалғыздық көргенде жанымызға серік ертеме кешпе біз үлкендердің соңынан кеткенде айдайға серік болсын жаманның атын серік қоялық деп аузын жыбырлап дұға қайтарып батасын жасады қосағының қиын жағдайда сабырлық танытып басқа түскенді көтеріп отырғанына риза болған зайыбы көкесау сіздің осыншама сабырлығыңызға құлдық енді осы маңдайымызға бұйырғанның амандығын тілейік деп тағы да сыңсып жылап қалды ақпаның үңірейген кеші екі мұңлық бастарына түскен іске үнсіз мойын сынып тағдырға тәубе айтып отырған сыңайлы бір дастархан басында жарты нанды бөлісіп жеп шүңкілдесіп сөйлесіп отырды жылы үй жылы дастархан арада болған қиын қыстау оқиға мен қасаң көңілдің тоңын жібітіп жібергендей болды кісі үмітпен өмір сүреді ілгері тілеу жетелейді тағдыр кесе көлденең тартқан мылқау қыздың мұңы сірә қос мұңлықтың жүрек жарасы болып бақи жалғанға көшері кәміл еді мұң мен адам егі жаратылған жарық жалғанда мұңсыз пенде жоқ шығар сірә қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік